Сәлеметсіздер ме, достар? Сегодняшний урок мы посвятили очень интересной теме – теме семьи и истории казахских семей. В рамках этой темы актуальным для нас становится такая грамматическая форма, как «бурунго өткен шақ» – «давно прошедшее время». Давно прошедшее время – это форма глагола, которая обозначает завершенное действие, имевшее место в прошлом и на сегодняшний день является опытом или же историей для говорящего. Если говорящий говорит о себе, для себя очевидные вещи, события, факты, то он излагает это как свой опыт. А если говорит не о себе, тогда как чужой опыт, факт, событие, так как он не является очевидцем этого события и излагает чужой опыт с точки зрения неочевидца. Глаголы давно прошедшего времени на русский язык часто переводят со словом «раньше» – «бурун». Давно прошедшее время образуется путем прибавления к глаголу суффиксов «ган», «ген», «қан», «кен», а затем личных местоимений. Например, «мен соғысқа қатысқанмын». Сен бала кезіңде өлең жазғансың ба? Сіз бұрын ән шығарғансыз ба? Ол Томскіде дүниеге келген. Біз 90-шы жылдары әскерде болғанбыз. Сендер Алматыға 2000-шы жылдары көшіп келгенсіздер. Сіздер әскери кафедрада оқығансыздар ма? Олар балаларын шетелде оқытқан. Отрицательная форма давно прошедшего времени образуется путем прибавления к корню глагола отрицательных суффиксов «ма», «ме», «ба», «бе», «па», «пе», затем суффиксов «ган», «ген». Состав слова, также и предложение, завершает личное окончание. Например, «Мен соғысқа қатыспағанмын». Сен бала кезіңде өлең жазбағансың ба? Сіз бұрын ән шығармағансыз ба? Ол Томскіде дүниеге келмеген. Біз 90-шы жылдары әскерде болмағанбыз. Сендер Алматыға 2000-шы жылдары көшіп келмегенсіздер. Сіздер әскери кафедрада оқымағансыздар ма? Олар балаларын шетелде оқытпаған. Также для отрицания используется слово «емес». Если суффиксы «ма», «ме», «ба», «бе», «па», «пе» отрицают присутствие опыта, то слово «емес» добавляет к предложению значение «еш қашан» – вообще никогда. Тем самым полностью исчерпывает его. Например, «Мен соғысқа қатысқан емеспін». Сен бала кезіңде өлең жазған емессің. Сіз бұрын ән шығарған емессіз. Ол Томскіде болған емес. Біз 90-шы жылдары әскерде болған емеспіз. Сендер Алматыға көшкен емессіңдер. Сіздер әскери кафедрада оқыған емессіздер. Олар балаларын шетелде оқытқан емес. А сейчас давайте попробуем вместе выполнить упражнение. Остановите видео и попробуйте перевести следующее предложение на казахский язык. Уверена, вы перевели правильно. Давайте проверим. Ол бұрын Алматыда тұрған. Менің атам соғыс туралы айтқан емес. Компанияны оның әкесі құрған. Сіз бұрын Америкада болғансыз ба?
Менің ата-анам Алматыда танысқан. Итак, бұрынғы өткен шақ, давно прошедшее время, является самым удобным способом передачи личного и чужого опыта. И часто используем в ситуациях, когда хотим рассказать, например, где и когда жили наши предки, где и когда, на кого обучался ваш сотрудник, кто и когда какое изобретение придумал, кто и что сказал, и многое другое. И все это будет отображать наш личный и исторический опыт. Думаю, давно прошедшее время будет самой часто используемой формой өткен шақ в вашей практике. А теперь переходим к практике.